Елімізде дәрдәрмек бағасы аспандап кетті. Жыл ішінде препараттардың құны кейбір аймақтарда 20%-ға дейін көтерілген. Осылайша жұрт дәрдәрмекке әлдеқайда көп шығынданатын болыпты. Яғни бір жылда әр отбасы ем-домына қажет заттарды сатып алуға орта есеппен 47 мың теңге жұмсаған. Ал қарапайым халық шын мәнінде дәрдәрмек құны сарапшылар есептеген бағадан әлдеқайда қымбат дейді. Еліміз бойынша ең қымбат дәрі-дәрмек Маңғыстау облысында. Мұнда дәріханадағы тауарлардың бағасы жыл ішінде 23%-ға өскен. Бұл әсіресе созылмалы аурумен тіркеуде тұрғандардың қалтасын қағуда. Мәселен, қант диабетімен ауыратындарға қажетті дәрілердің бірі бұрын 3000 теңге тұрса, қазір 5200-ден сатылып жатыр. Зейнетақымның бәрі дәріге кетеді. Былтыр 740 теңгеге алып жүрген препарат қазір 1400 теңгеден тұр. Қан қысымын реттейтін 1360 теңгелік дәрі 2610 теңгеден сатылуда. Яғни 2 есеге қымбаттаған. Ал Ақмола облысында дәрі-дәрмек бағасы 11,5%-ға өскен. Кейін науқастар жаны қысылған соң тауарды бағасына қарамай сатып алуға мәжбүр. Міне, дәл қазір дәріханадан келе жатырмын. Жүрек ауруына арналған препаратты 1500 теңгеге сатып алдым. Ішінде бар жоғы 25 таблетка бар. Бір айға да жетпейді. Сарапшылар еліміздегі дәріханаларда әсіресе йод спиртті ерітіндісінің қатты қымбаттағанын айтады. Оның бағасы шамамен 20%-ға көтеріліпті. Этил спиртті бұрынғыдан 16,8%-ға жоғары бағада сатылуда. Ал сұранысқа ие бауырға арналған дәрілердің бірі 17%-ға қымбаттапты. Жүрек ауруын емдейтін препарат бағасы 16,3%-ға өскен. Ал жұрт жиі қолданатын мұрын тамшылары былтырғыдан 11,8%-ға қымбатырақ саудалануда. Экономистер фармация Тек нарығындағы қымбатшылықты бірінші кезекте пандемиямен байланыстырады. Өткені сырқаттанып қалғандар көбейіп, сәйкесінше дәріхана клиенттері де артты. Ал сұраныстың өсуі бағаның көтерілуіне алып келгенін айтады. Айналымдағы ақша массасының ұлғаюы, сондай-ақ теңге бағамы да дәрі-дәрмек бағасына кер әсер еткен. Бізде елімізде фармацевтикалық компаниялар болғанмен де, ол толығымен өзіміздің ішкі нарықты қамтамасыз етіп тұрған жоқ. Бәрібір 80%-дан астам дәрі-дәрмекті біз шетелден импорттаймыз. Сондықтан да шетелден келетін дәрі-дәрмектердің бағасы курсқа да тікелей байланысы бар. Егер де теңгеміз әлсіреп жатса, олар доллармен келгендіктен олардың бағасы бірден өсіп жатады. Ал тапқан табысы дәріден артылмай отырған тұрғындар жауаптылардың бағаны тезірек реттеп беруін сұрайды. Нұргүл Нұрланқызы, Айман Нұрмағанбет, Айзат Тұрғынбекқызы, КТК.